Қазығырт ауданы Майлы Ошақ елді мекенде жаңа мектеп пайдалануға берілді. Ғимарат 300 орынға лайықталған, елге 50 жыл қызмет еткен ескі мектепте талай мықтының қанатын қатайтқан. Олардың қатарында академик Мейірбек Оразов пен генерал Еркін Мұсабаев бар. Білім ошағының салтанат ашылуына ауыл тұрғындары түгел жиналып, қуаныштарында шек болмады. Мектептің ашылу салтанатында мемлекеттік бағдарламалар аясында көптеген игі істердің атқарылып жатқанын айтқан аудан әкімі Ғайысхан Исмайлов мердігер мекеме басшысына алғысын білдірді. Білім ошағының құрылысын Өмірзақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. Бүгін әсем ғимараттың кілті мектеп директоры Сапарғали Бөрібаевқа табысталып, ауыл ақсақалдарының ақ батасы мен білім ұясының лентасы қиылды. Шындығында ертеңгі күн бүгінгі ұрпақтың білім мен тәрбиесіне және еткен еңбектің өлшемімен таразыланады. Сондықтан ел ертеңінің жарқын болуына сауатты да салауатты ұрпақ қалыптастыруда ұстаздарымыздың алатын орны ерекше. Мектебіміз заман талабына сай жабдықталып, оқушылардың жан жақты білім алуына жағдай жасалған оқу ордасына айналып отыр. 300 орынға лайықталған нысанның құрылысына республикалық бюджеттен 1 миллиард 874 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Мұнда екі информатика, арнайы заман талабына сай үлгідегі қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Химия, физика кабинеттер мен кең спорт зал, 100 орындық асхана бар. Заманауи технологиялармен жабдықталған сынып бөлмелерін көрген шәкірттердің қуанышында шек болмады. Біз жаңа мектепке көшкенімізге өте қатты қуаныштымыз. Бізге осындай мектеп салып берген президентімізге алғыс айтамыз. Біздің бұрынғы мектебімізде бұндай жағдай жасалмаған еді. Бұл жаңа мектепте жаңа тігін машиналар, жаңа спорт залдар бар. Бізге білім алуға ыңғайлы. Біз осы жаңа мектепте жақсы білім алуға тырысамыз. Әр уақытта бала шағаларымыз, қыздарымыз, немере шөберелеріміз осы жерде білім алып, үлкен азаматшылар болып, Қазақстанның белдей бір азаматтары бола берсін. Мына халқымыз президентіміздің арқасында мінекей мектеп салып, бізге осындай қошемет көрсетіп жатыр. Барлықтарыңызды осы мерекемен құттықтаймын. Білім ошағын аралап көрген ауыл тұрғындары өз ризашылықтарын білдіре отырып, бала тәрбиесінде бірлесе жұмыс жасайтындарын жеткізді. Ел болашағының ертеңі үшін барымызда аянып қалмаймыз деген олар, академик генералдар шыққан білім ордасынан әлі талай мықтының шығарына сенімді. Қазығұрт ауданынан Гүлнар Асқарқызы, Амантай Әуелбеков, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.